Ақтау қаласын Самарқанд су қоймасынсыз елестету мүмкін емес. Бұл жай ғана қала тұрғындарының демалатын орны емес. Бұл біздің қаламыздың бай тарихы, құпия мен жұмбаққа толы алғашқы өнеркәсіптік нысан. Су қоймасының құрылу тарихы туралы біз бірнеше рет айтқанбыз. Бүгін біз Самарқанд су қоймасы туралы сізді әлбетте қызықтыратын бірнеше аса мәлім емес деректерді ұсынамыз. Сонымен, бірінші дерек. Су қоймасы құрылғанға дейін бұл жерде елді мекендер болған. Біз кем дегенде 18-ші ғасырдың ортасынан бастап қазіргі Самарқанд су қоймасының аумағында қазақтардың бірнеше қыстау болғанын білеміз. 20-ші ғасырдың басында бұл жерлер ағайынды Тұрлыбек, Ниязбек және Оразбекке тиесілі болды. Тұрлыбектің қыстауы қазіргі Самарқанд су қоймасының түбегінде болды. Қыстаудағы тұрғын үй 30-шы жылдары бөгет салушылар түсірген суретке кездей соқ түсіп қалған. Ниязбек пен Оразбектің қыстаулары Жаңғыз төбе шоқысында орналасқан. Қазір бұл біздің көліміздегі арал. 20-шы ғасырдың басында бұл аймаққа Самара губерниясынан қоныс аударушылар келді. Олар мұнда Самарқанд және Крестовка деп аталған екі ауыл құрды. Самарқанд ауылы қазіргі бөгет аймағында, ал Крестовка ауылы Жаңғыз төбе шоқысы аймағында орналасқан. Бұл жерде қазір аралды көруге болады. 1939 жылы бөгеттің құрылысы аяқталып, Нұра өзені су қоймасын өзінің суымен толтыра бастады. Бұл аумақтан қазақ қыстаулары мен Крестовка ауылы көшірілді. Екінші дерек. Дәлірек айтқанда сұрақ. Бұл сұрақтың жауабы теміртаулықтарды қатты қызықтыратын айқын. Самарқанд су қоймасының түбінде зират бар ма? Көптеген адамдар бала кезінен біздің көлдің түбінен кейде-кейде табыттар пайда болатыны туралы әңгімелер естіген. Біз ауруханалық тұйық көшенің аймағында орналасқан Самарқанд кентінің бір ғана зираты туралы білеміз. Бұл зираттың бір бөлігі қазақ металлургия зауытының құрылысына алынды. Су басқан Самарқанд кентінің зираты туралы бізде ресми деректер жоқ. Сонымен қоса қазақ қыстауларының тұрғындары мен Крестовка кентінің тұрғындары өздерінің марқұмдарын қайда жерлеген туралы бізде ақпарат жоқ. Олардың зираттарын су басқан болуы мүмкін, алайда су құтқару станциясының қызметкерлері Самарқанд су қоймасының түбінде зиратын іздері жоқ деп мәлімдейді. Үшінші дерек. Гамбузия балықтарының Теміртау тұрғындарын қалай құтқарғаны туралы әңгіме. 46-шы жылы біздің қалада безгек өршіп тұрды. Эпидемияның себебі су қоймасына қоныстаған безгек масасы болды. Ол кезде көл суға толтырылып жатқан болатын, батпаққа құсайтын. Дәрігерлер қанша тырысқанмен олар ауруды жеңе алмады. Осыған дейін ғылымдар солтүстік Американың кішкентай гамбузия балығы безгек масаларының личинкалармен қоректенетінін ашқан еді. Сондықтан Самарқанд су қоймасына гамбузия шабақтарын салу туралы шешім қабылданды. Балықтар өз міндеттерін орындап, Теміртауды безгектен құтқарды. 4-ші дерек. Неліктен Самарқанд су қоймасындағы шығанақ жапондық деп аталады? 1945 жылы Теміртауда бөгеттің жанында әскери тұтқындар мен бейтарап адамдарға арналған спас зауыттық лагерінің жапондық әскери тұтқындарға арналған нөмір 99 бөлімшелері ашылды. Жапон әскери тұтқындары қаламыздың өнеркәсіптік нысандарының құрылысына қатысып қана қоймай, Самарқанд су қоймасының жағасындағы көкөністер мен жемістер бағына да қарайласты. Бақтар орналасқан шығанақты қала тұрғындары жапондық деп атап кетті. Жылы Теміртаудағы жапон әскери тұтқындарына арналған бөлімшелер таратылды. Барлық жапондықтар отанына оралмады. Лагерь маңындағы шоқыларда 27 әскери тұтқын жерленді. Бұрынғы лагерь мен жапон зиратының орнында ешқандай белгі жоқ. 5-ші дерек. Самарқанд су қоймасының ең терең жері. Қарағанды облысының энциклопедиясының мәліметінше, біздің су қоймамыздың ең терең жері аралдың жанында орналасқан. 17 метрге жетеді. Бұрын бұл жерде қарасу көлі болғандығы туралы ауызша ақпарат бар, бірақ оның суын қолданбаған. Бұл жұмбақ көлдің түбі Самарқанд су қоймасының максималды тереңдігі болуы мүмкін. Түбектің оңтүстік бөлігінде Нұра өзенінің арнасы өткен жерде жасанды су қоймасының тереңдігі 15-10 метрге жетеді. Бір фильмде Самарқанд су қоймасының барлық құпиялары мен жұмбақтары туралы айту мүмкін емес. Мүмкін, сіз Самарқанд су қоймасына қатысты жұмбақ оқиғаларды білетін шығарсыз.